Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Міне, домбыраны үйренуге тиімді сызба. Домбыраны мына сандар арқылы тез үйреніп кете аласыздар. Міне, арнайы әдісі бар, қалай тарту керек. Міне, мынадай схеманы алсаңыздар, тез тартып кете аласыздар. Міне, барлығы жазылып тұр. Санайсыздар: бірінші перне, екінші перне. Қараңыздар, ішінде «Армандастар» әні бар. «Армандастар, құрдастар» әні. Міне, WhatsAppтан жіберем. Мына сандарды санап табасыздар. Үстіндегі санды домбыраның үстінен басасыздар, астындағы санды астынан. Нольді баспайсыздар. Мынау төменге деген белгі, мынау жоғарыға. 2 болса, екінші пернені басасыздар, 3 болса, үшінші пернені. Астында сөзі дайын тұр. Міне, біз ауылдың түлеп ұшқан жастары едік. Міне, барлығы дайын, тек үйренемін деген адамға барлығы дайын тұр. Өте ыңғайлы, оңай әдіс. Міне, осындай схеманы WhatsApp арқылы жібереміз.